Ассалаумағалейкум. Соңғы уақыт осындай мәселе шығыпты ТикТокта, яғни қазақты тек қана жүзге бөлмей дінге де бөлу деген. Қазір соңғы уақыт қарасындар неше түрлі посттар көбейіп кетті. Алшындар туралы, кіші жүздер туралы, гала группа, ДНГ, тәңіршілдер, араб құлдар дейтін. Ол бәле деген қазақты іштен бөлу деген сөз. Бұл нағыз оңбағандық, нағыз сұмырай адамның істеп отырған ісі. Ешқашан ондай посттар жасамаңыздар. Бөлінгенді бөрі жейді дейді. Яғни қазақты бұл ішін бөлу. Мен кәріс сендерге айтып отырым соның шетінен қарап. Сендерді Европадан спонсирит етілген Ватикандық программаға кірілген неше түрлі қазақты ішін бөлу қазір несі жүріп атыр программасы, сондай система. Тәңіршіл ме? Адам өз үшін тәңіршіл. Оны үлкен мәселе қылып керек емес. Өзің үшін дінге сенбейсің бе, сенбе, атеист бол, жақсы, ең бастысы сен қазақсың, қазақ екеніңді ұмытпа. Адам дейтін бөлінбеу керек. Намаз оқисың ба? Намаз оққан адам ол дейтін ішіндегі өзің гармониясын тауып, арғы дүниені ойлап, ақыретті ойлайтын адам. Сен мына жерде бәрін өзгерте алмайсың. Яғни дініңді насихатта, біреу харам жасап отыр ма, оны ескерт. Егер сені адам тыңдағысы келмесе, сен оны күштеп мәжбүрлей алмайсың. Біз шариғи ислами мемлекетте емес, біз зайырлы мемлекетпіз. Және тәңіршілдерде сол, егер адам ислам дінін ұстанып, намазын оқып, Құдайға берілсе, сендер не имеете право оларды араб құл, мал құл деп оларды кемсітуге. Олар соған сенет. Соның сенімін орысша айтқанда біз уважать етуіміз керекпіз. Ең бастысы қазақ екендерін ұмытпаңдар. Бізді қазір іштен бөлігісі келіп отыр, бір-бірімізге жауығысы келіп отыр. Және де мына күш жүздер мықты, күш жүздер мынандай деп пост салатындар, ол нағыз тоже оңбағандық. Күш жүзге найза берде жауға қой дейді, ол действительно. Батыстың жігіттері ол өте андай воинственный дейді, ол сондай. Бірақ оны қалған қазақтардан жоғары етіп керек емес. Бәріміз бір қазақпыз. Әрбір қазақ саған ол сенің қарағың. Ондай білмеймін, ол ішім жаным күйіп сол үшін осыны түсіріп отырмын. Бұл дейтін үлкен мәселе, бұл деген жаман зат. Қазір жастар соны көріп комментария көрсін, бір-бірімен қырылысып, қазақ пен қазақты қырылыстырып отырған ана Ватикан мен ол Европаның системасы, оның бәрі Европамен спонсируется етілді. Соны істеп жатқан оңбаған қазақ іште посттың бәрін салып бүлдіріп жасап жатқан, ақша үшін көтін сатып жатқан оңбағансыңдар сендер, өйстіп бөлтіріп жатқан таубайлықтар бұлар.